10 жыл бойы кірпіш саласында жүрсіз. Неге кірпіш саласын таңдадыңыз? Бұл ең алғашқы кәсібіңіз бе, әлде бұның алдында басқа кәсіппен айналыстыңыз ба? Ең алғашқы кәсібім, иә. Бір ай арендалып жұмыс істеп көрдім. Сауда бәрі жақсы болды. Енді мен өзім бірінші рет көріп тұрмын бұндай линияны. Сіздер де бірінші рет көріп тұрсыздар деп ойлаймын және де любой қалаға шығып баруға дайынбыз. Сүрек десе ешкім түсірпейді. Көрсеткісі келмейді, айтқысы келмейді. Наоборот, қазағым, әр қазағым жалғызым демекші, қазақ байыса, қайта шүкір жасау керек. 10 жылдық тәжірибеңіз бар, енді бұл да бір үлкен не болды. Мысалы келеді Таразда да, әлі ашып жатқандар бар, менен жас балалар мысалы келеді, аға былай, қалай былай, біз айтамыз ол жерде, өзіміздің ақыл ойымызды айтамыз, былай істе, былай істе, мынандай ал, мынандай станок ал. Минутына 12 кірпіш шығарады. 4 адам тұру керек, бір адам пультта, бір адам палетте, 4 күн дейсіз. 8000 кірпіш. 8000 кірпіш. 8000 кірпішпен толып қалады. Бірақ енді линия мүлдем тоқтамайды, құрметті достар, өздеріңіз де көріп отырсыздар. Септик сіздің проблемаңыз емес, екі челек цемент, тура жаныңызда шлангымен суыңыз, құяс айландыра бересіз, жалпы өндірісті тоқтатпай жұмыс істетуге болады. Сұхбатымыз жалғастырайық, бүгінгі кейіпкермен жалпы Стандарт Строй компаниясының негізін қалаушымен таныстық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Есіміңіз? Дәурен. Жасыңыз? Байбатыров. 37. Қай қала? Тараз қаласы. Біз қазір құрметті көрермендер сіздер үшін Тараз қаласына келіп отырмыз. Дәурен бауырыңыз, қанша жылдық тәжірибеңіз бар кірпіш саласында? Бұл салада жұмыс істеп жатқанымызға 10 жыл болды. Именно сплиттерный блок. Сплиттерный блокта 10 жыл шамасы болды. 10 жылдың 8 жылын? 10 жылдың 8 жылын кішкентай станоктан бастадық. Өзімізге танымал, 3 кірпіш, 2 кірпіш шығаратын. Ручной десе де болады. Ручной жұмыс қой, иә. Соңғы 2 жылды? 2 жылда осы станокты қойдық, осы станокпен жұмыс істеп жатырмыз. Өзіңіз айтыңыз бойынша 4 адаммен 4 сағатта күніне 2000 ба, 4000 кірпіш шығаруға? 2000 кірпіш шығаруға болады 4 сағатта. 4 бала. Ал енді 3 баламен? 3 баламен 5 сағатта. Бұл станоктың негізгі жұмыс қабілеті бір күнде қанша? Сменмен жұмыс істесе мүмкін? 8 сағат сменмен істесе 3000, 3500. Кіріп шығарып тастау болды. Ойланбай шығарады. Аха, енді екі өндірістің арасындағы айырмашылық қандай? Ручной мен мынау кішкене производственный линияның. Производственный линия бұл жерде стабильность. Күніге бағанағы 2000, 3000-ды күніге құюға болады. Бұл жерде жұмысшылар шаршамайды, сол үшін стабильность. А кішкентай станокта құяды, ол жерде де 1000-2000 күніге құяды, бірақ 3-4 күнде балалар шаршап, жұмысқа шықпайды, 3-4 күн жұмыс болмайды, тоқтап қалады. Оның сондай кемшіліктері бар. Жалпы адамның денсаулығына зиян. Денсаулығына зиян, и жұмысшы табу қиын ол. Сплиттерный блок саласы негізі нарықта өте жақсы дамыған салалардың бірі. Сұраныс көп, клиент көп, бірақ проблема бар. Бұл жерде ақша табайын десең, адам табу проблема дұрыс па? Жұмысшы қиын. Кадр проблема. Кадр өте проблема. Яғни сізде ол бір күн істері, екі күн істері, үш күн істері, одан кейін бір апта кемі демалмаса, ол сізге жұмысқа шықпайды. Сосын енді қанша табыс табасыз айына? Құпия болмаса. Құпия болмаса, орташа 2 миллион. 2 миллион. Таза пайда. Таза пайда. Сезонда жақсы тапқан уақыттар болды ма одан да? Иә. Сезонда 2 сменде жұмыс істейміз. 4-5 миллионға бара ма? 5-ау деп айтпай, енді сол 4-ау болады, иә, барып қалады. Аха, енді неге осы 10 жыл бойы кірпіш саласында жүрсіз? Неге кірпіш саласын таңдадыңыз? Бұл ең алғашқы кәсібіңіз бе, әлде бұның алдында басқа кәсіппен айналыстыңыз ба? Ең алғашқы кәсібім, иә. Білмеймін, былай анализ жасадық рынокты, ол кезде 10 жыл бұрын азақ етін құятындар. Былай қарадық, былай қарадық, басында аренда қалдық станокты. Бір ай арендалып жұмыс істеп көрдім, сауда бәрі жақсы болды, сосын сатып алуға шешім қабылдап, сатып алдық та, и бастап кеттік. Содан бері келесіз? Содан бері келесіз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, 10 жыл бұрын бірге бастаған адамдардың біреуі жоқ қазір артта, деп? Иә, 10 жылда біз бірге бастағанбыз, бір өзіміз именно осы районда бір 4 бала бірге бастағанбыз, 4 баланың қазір біреуісі де жоқ, бәрі жабылып қалды. Олардың себебі баға ұстамайды. Бағаны талай айтамыз, бағаның стандарт, бағаны түсірмеңдер деп. Бағаны түсіріп тастайды. Объем келсе бағаны көп түсіріп тастайды. Вообще көп түсіріп тастайды. Пайда жоқ болады. Пайда болмай қалады, иә, олар тоқтап қалады, олар ойлайды, бір айда көп шығарамыз деп. Ол демалыс, жұмысшылар келмей қалатын күндер болады, сонымен аз шығарады да, итог аяғында себестоимостьін шығарамайды олар. Содан кейін минусқа кіреді. Жалпы бір кірпіштен таза пайда қаншаға болады? Қыстың кезінде 25 теңге, жазда 40 теңге. Аха, енді ручной производствомен сіздегі қазіргі линиямен екеуінің айырмасында жұмыскерлер қанша төленеді бір кірпішке? Айырмашылық. Ручнойда біз 25 теңге құйылғанына. 25 теңге бір кірпішке. Ал бұл жерде 15 теңге. Яғни 10 теңге арасында айырмашылық. 10 теңге біз ол жерде экономия жасаймыз. Бұл өндірісіңіз, яғни жұмысты жеңілдетеді тұрсыз. Жеңілдетеді. Еңбек өнімділігін арттырып, себестоимостьті өз өнімнің өз құндылығын төмендетіп отырмыз. Құрметті достар, қазір енді өзіміз айтып отқан производство линияны жақыннан арақ көрейік. Енді мен өзім бірінші рет көріп тұрмын бұндай линияны. Сіздер де бірінші рет көріп тұрсыздар деп ойлаймын және де Дәурен бауырымызға үлкен алғыс. Жазғанымызға жауап беріп өсіп көрсетіп ашық айтып тұрғаныңызды қолыңыздан бір ұстай салайық. Құрметті көрермендер, сіздерді комментарияға өздеріңіздің ізгі тілектеріңізді жазып кетсеңіздер болады. Осындай қазақтың жігіттерін, өйткені көп адамдарға барамыз, көп производствоға барамыз,
любой қалаға шығып баруға дайынбыз, түсірейік десе ешкім түсірпейді. Көрсеткісі келмейді, айтқысы келмейді. Наурыз қазағым, жар қазағым жалғызым демекші, қазақ байыса, қайта шүкіршілік жасау керек. Енді 10 жылдық тәжірибеңіз бар, енді бұл да бір үлкен не ғой. Мысалы келеді Таразда да, әлі ашпатқандар бар, менен жас балалар мысалы келеді, аға былай қалай былай, біз айтамыз ол жерде, өзіміздің ақыл ойымызды айтамыз, былай істе, былай істе, мынандай ал, мынандай станок ал, бұл жерде мысалы бұзылады, бұзылған кезде де көп білмейтіндер бар мысалы, оны айтып түсіндіріп береміз, былай істесіңдер деп, біз өзіміздің шама шарқымызға келгенше Onda stanokta jakından görsek bulaydı o da? Bulaydı. Ne o stanok? Bu yerde paletler dolduradı. Paletler doldurduğundan gelin. Pultta adamı özü knopkaları basıp otkun arkayı. Palet özü keledi. Aslına akıp beret. Bir palette kaça kırpış bu? 4 kırpış. Minutuna kaça kırpış çıkardı? Minutuna 8-12 kırpış çıkardı. 12 kırpış çıkardı. 12 kırpış çıkardı. Yani pultta bir adam turu gerek. Pultta bir adam abizaytında turu gerek. Palette bir adam turu gerek. Palette негізі, да, негізі тұрса болар еді. Егер 4 адам болса, қағараз біреусі мешалкеде тұрады, біреусі ташкеде тұрады, біреусі пультта тұрады, біреусі палетті толтырып отырады и арасында ташкеде тұрып тұрады. Екі адам сонда ташкеде тұрады. Сонда жүйелі болады дейсіз. Сонда кішкен жүйелілеу болады и емесе біду уақыт жылдам 4 сағатта 2000 кірпішті ойланбай құйып сай. Мынау негізі соңғы модель ма осы линияның или бұдан да жаңалар бар ма? Гидравлический бар жаңа. Ол негізі соңғысы. Олар енді сумасы сол 8 миллионнан қазір қымбатта 10 миллиондай болып қалады. Сіздікі қанша тұрады? Мен 6 миллион қалған. Арасындағы айырмашылық қандай? 3-4 миллион. Жұмыс барысындағы айырмашылығы? Жұмыс барысында кірпіштің сапасына сәл-сәл не болады? Әсер етеді. Ол жерде расход көп болады бірақ. Ол жерде прессованный гидравлический болады. Ол жерде мысалы кірпішті растворды көп тығыздап, ол жерде раствор сәл көп кетеді. Оның себестоимость құны сәл жоғары болады. 3-4 теңгеге біздікінен қарағанда бәрі жоғары болады. Жалпы сіз енді станок таңдаған қанша уақыт жұмсадыңыз енді осы өндіріске өту үшін? Осы станокты таңдау үшін неге гидравлический емес, неге осыған өттіңіз? 2 жылдай уақыт кетті, иә. Алматыға барып қарадық, Шымкентті көрдік, Түркістанға да барып көрдім. Сосын аяғында осы шешімге келдік, осы станокты алу керек деп. Осы 1 жыл, 2 жыл болды ма, 1 жыл болды ма? 1 жыл болды, толық 1 жыл болды. Бұзылған жоқ. Қандай проблемалар болды? Проблема жоқ. Тек қана матрицада ғана ғой, да? Матрица. Матрицаны енді сәл өзі келіп жатыр. Сатып алғалы бері тұрған матрица уже 300 мыңдай кірпіштен асып кетті уже. Асып кетті аха. Негізі бір матрица 250 мың не бер, гарантия береді 250 мыңға деп. Матрица Қытайдан аласыз. Матрица Қытайдан аламыз. Қанша теңге бағасы? 400 мың. Матрицаның бағасы 400 мың, 250 мың кірпішке дейін шығара алады. Енді Қытайдан заказ беріп отырсаң, сондай үлкен шығын емес. Минутына 12 кірпіш шығарады. 4 адам тұру керек, бір адам пультта, бір адам палетте, бір адам бетона мешалканың жанында. Енді производствоның жүйелі жағын ар жақтан барып көрсетесіз ғой да? Раствор, дайын раствор кетіп жатыр. Дайын раствор кетіп жатыр. Уже дайын раствор кетіп жатыр. Мынау бізде бункер. Бункер біз ацептен жасаймыз. Бізде ацепті погрузчикпен толтырамыз. Погрузчикпен толтырғаннан кейін мына жақта жігіт ашып, толтырады. Түсіріп көрсеңіз, көрсетсеңіздер де болады, ана ацепті асып дайындап отырамыз. Міне жас. Қанша 5 секундта толтырады ғой сонда, ә? Рахат бұдан. Бұл ана станоктың тоқтауына кедергі жасамайды. Мына станок тоқтамай жұмыс істейді. Сол үшін біз мына жылдам толу үшін осылай істегенбіз. Осы технология сізде ғана бар ма? Бәрінде осындай ма? Енді биыл уже маған қарап істеп жатыр ғой енді жайлап. Осылай. Құрметті достар, өздеріңіз де көріп тұрсыздар. Мен ацеп салудың өзі ол адам бейіне, денсаулығына үлкен зиян тигізеді. Ал мына бункер арқылы ацепті 5 секундта толтырасың, 2 шелек цементті, 2 шелек суын құяды, раствор дайын. Дайын болады, жібереді. Ана бункер 3 замес растворды қабылдай алады. 3 замеске дейін толтыра бересіз. Яғни қазір мынау салғаннан кейін анау құя береді, мынау дайын болғанда қайтадан сонда тоқтамайды, ешқайсысы тоқтамайды. Мынада тоқтамайды, мынада тоқтамайды. Тоқтамай жұмыс бастады. Бұл осы технологияны өзіңіз жасаңыз ба, біреуден көшірдіңіз ба? Бұл технологияны мен негізі ешкімнен көрген жоқ. Мен көргенім бәрі бұл мынау бункерді жерді қазып істеген. Жерді қазып істейді да астынан ацеп мешалкеге лентамен келетін. Маған ол система ұнамады, потому что лентамен мешалке толғанша мынау күтіп қалады. Бізде жылдам болу үшін мен мынаны өзім былай, может бар шығар басқа жақта былай істеген, бірақ мен өзім ойым осылай келді. Оған бұны қою үшін уже бізге погрузчик алу керек болды. Ол тағы да расход. Сол үшін амал жоқ, погрузчик алдық. Етіндей қылып алдық, погрузчик. Бір кубтық, 2 тонналық. Осы погрузчикпен мына ацепті, мәхәке ацеп төге береді. Ацепті әкелеміз да, үстіне толтырамыз мынаны, пандус жасап қойдық. Енді 10 жылдық тәжірибеңіз, жүйелі жұмыс істегеніңізге 2 жыл болды. Жұмыс қанша пайыз жүйелі?
Ау. Жумус кылай, канча пайыз жүрөт, убактыңыз көп болсады ма, табыс өстү ма? Табыс өстү, нерв азайды. Биринчи жолу жумушчуларды табу кыйын эмес. Мына жумушчулар соо ашкала берсе баткан жумушчулар, эч кайсы кетип калган жок. Кирпичтен пайда көбөйдү. Кирпичтен пайда көбөйдү. Ол энди азназначи, потому что себестоимость өзүндүк кун төмөндөдү го бизде. И биз кирпичти жаксы скидка жасап сата аламыз даже. Потому что биз объёммен урабыз. Нарыкты кулата аламыз. Мисалы, азыр биз 130 теңгеден сатып атырбыз. Кыстык бага бул, али сол кыстан бери 130 болуп келе жатат. Мен азыр үлкен объём келсе, мен 120-дан да бере берем. Потому что мен күнүнө 2000, 3000 кирпич, эксимен менен сезсем 4000 кирпич кыя алам мен күнүнө. Проблема жок. Проблема жок. Сол үчүн мен объёммен утуп кетип алам. Чем 140-130 теңгеде баганы ыстап, аны аз-аздан сатканча көбүрөөк сатып, аз пайда көргөндөн, бирок объёммен көп көрөсүн пайдасын. Бул жерде репутация да жогору болот. Эми мына жер дегенде кеңеш дейди го, жаңадан баштап аткандар, сиздер жана бир ауыз сөзүңүздү айтып калдыңыз. Туура өсүп баштап жабылып аткандар бар дедиңиз. Көп, көп. Ол жерде технологиядан катылышсам алды, сол баягы бага маселеси ме? Бага маселеси болгондо себестоимость товардын өзүндүк кунун жөнүндө эсептемейт. Бул жерде күнүгө акча келип атат, күнүгө акча кетип атат. Калтада акча болгон кезде көбүсү ойлойт, мен пайдада жүрмүн деп. Эсептегенде де мен биразын балдардан сурап эсептеткизип көрдүм, башкача эсептейт. Энди мен өзүм экономист мамандыгым. Мен заводдорда экономист болуп жумуш истегем, главный экономист болуп жумуш истегем. Биз энди себестоимостьту биз как положено программасы алып туруп эсептеп, сүйтүп эсептейбиз да. Жалпы калькуляция бар дейсиз. Калькуляция бар. Каждый расход бизде бар. Каждый запчасть мисалы, сварка жасайсың, темир кетеди, электрод кетеди, сол даже мелочь запчасть расходтун баарын косуп биз эсептейбиз, калькуляция салынат. Сол үчүн биз карап отурабыз. Мына айда кичине түшүрө аламыз ба, аган түшүрө албайбыз ба, расход көп болду ма, аз болду ма, сонун карап отурабыз биз. Жалпы энди пайданы эсептей алмасаң, калькуляцияны билбесең, себестоимость эсептей алмасаң, ал эң биринчи кәсипти куртууң го, негизи калтага түшкөн акча ал пайда эмес. Калтага түшкөн акча ал негизи компаниянын акчасы го. Эң биринчи компанияга расход жабасың, одан кийин өзүңдүн жагы керектүү дүйнөңдү аласың. Биз энди чыны керек калтага түшкөн, каспийга түшкөн ар бир акчаны бензин куйсаң да, жолдо суу ичсең да куртуп жибересиң, сонун менен эртең өзүң пайдаңды таппай каласың, расходуңду таппай каласың, содон кийин банкрот болсо негизи жакшы идея айтып отурсуз. Кара силердики ме эле? Кара биздики. Кара міндетті түрде керек па? Кара міндетті түрде керек. Өздеріңіз көріп отқандай біздің жеріміз кішкентай, біз арендадамыз. Айына 50 мың теңге төлейміз. Негізі аз, бірақ енді біз 10 жыл болды осы жақта отқаннан кейін. 10 жыл осы жерде тұрсыз. Осы жерде отырғаннан кейін бұның хозяин, базаның хозяинды жақсы таниды. Пока бағаны көтеріп отқан жоқ. Көтермесе екен деп ойлаймыз. Жер кішкентай, 100-ге көтерсе де еш жоқ. Жер кішкентай болғаннан кейін біз жинаймыз. Өздеріңіз маған көріңіздер. Бұл ең ыңғайлы. Бізде мына учаскеге 4000 құямыз, толып қалады. 4000 кіріш. 4 күн дейсіз? 8000 кіріш. 8000 кіріш. 8000 кірішпен толып қалады. Сол үшін 9-шы күнін құя, 5-шы күнін құю үшін поляны тазалау керек қой. Кіріш өтпей тұруы да мүмкін. Сол үшін жинаймыз. Особенно қыста. Көп өтпейді. Біз құямыз, жинаймыз. Складқа жинай береміз, жинай береміз. Ал бұл кірпіш бәрібір өтеді. Энди линияның жұмысын көрсек, онда қазір бар. Минутына 12 кірпіш неді қабілет толыққанды ішеді. Бұл жерде адамның жұмысы... Минутына 12 кірпіш, егер 4 адам болса. 4 адам болса. 4 адам болса. Тоқтамайды жұмыс. Ода сағатына қанша кірпіш кіріпті? Енді есептеңіз, енді арасында енді... Демалыстар бар, кішкене аха, перекурлар бар. Енді 4 адам 4 сағатты бағана айтып кеттім ғой. 2000 кірпіш. Бірақ енді линия мүлдем тоқтамайды, құрметті достар. Өздеріңізді көріп отырсыздар. Септик сіздің проблемаңыз емес. Екі челек семен, тура жаныңызда шлангымен суыңыз. Қияс айландыра бересіз. Жалпы өндірісті тоқтатпай жұмыс істетуге болады. Енді сменіне 4000 кірпіш дедіңіз да? 4 адам жұмыс істесе енді сменіне 4000 кірпіш енді үлкен. Енді бұл үлкен производство қанша шығарады негізі? Сіздікі енді үлкен деп айтуға тура келеді. Бұл жерде үлкені средний біздікі. Средний. Бұдан үлкендер бар ма? Үлкендер бар. Олар қанша? Олар 8 9 күнде ма? Ол бірақ олардың қойған оборудованиелері қымбат. 90 миллион, 80 миллион. Ол бар ма таразда? Бар. Былтыр екеуі қойылды. Жабылған жоқ. 120 миллионнан қойды әрқайсысы. Российский Рифей фирмасынікі. Гидравлический. Жабылған жоқ, енді олар білмеймін. Істеп жатыр. Істеп жатыр. Енді сұранысқа келетін болсақ, кез келген адам кәсіп бастаған кезде кәсіптің жүруі, жүрмеуі клиентке байланысты. Енді осы жерде өзіңіз айтып кетсеңіз, бастағаннан бастап клиенттен проблема болған уақыттар болды ма? Клиенттен проблема болған емес. Клиенттен проблема болады қыстың кезінде. Декабрь, январь, февраль айлары. Оның өзінде жай-жай өтеді. Бізде айтарлықтай суық емес. Жай-жай өтеді. Күнделікті расходты жауып отырады. Яғни жарнама алаңдар қандай қолданасыздар?
Жарнама бизде OLX, Instagram, Сарафанда радио. Одан кийин азыр уже 10 жыл окуп бар. Каладагы үлкен-үлкен фирмалар бизден жумуш иштейт көбүсү. Ну, сомен сол. Жалпы клиентте проблема жок. OLX менен жумуш истесеңиз да, Сарафан менен жумуш истесеңиз да, клиентский база менен жумуш истесеңиз да, болмаса үлкен фирмалар менен келишип жатып отурсаңыз да, клиент бар. Бул жерде бирок проблема. Негизи көбүсү айтат, өзбектер менен жумуш истеген дурус дейт. Ол калай? Өзбек агайындар. Мыкты дейт да. Өзбек агайындардын көбүсү бир сезон иштеп кететиндиктен алар жумушка, мына станокко неңкурайлуу карайт. Одан кийин алар уже өздөрүнүн объемдарын билет. Күнүнө мисалы 1000 куйсак, мынча акча табабыз, бизге ал нормальный акча деп, алар одан аспайт. Кешке дейин сол мыңызды куят. Сиз канча оган урушсаң да, айкалясаң да, күй десең да, ал сол мындан аспайт. Алардын өздөрүнүн эсеби бар. Биринчиден. Экинчиден алар уже кыркүйөк, сентябрь айларында уже ауылдарына кайтып кетет. Яны жумуш токтойт. Жумуш токтойт. Ал энди солтүстүк жака жакшы чыгар. Солтүстүк мисалы уже сентябрьде токтойт ал көп жер. Биз токтомайбыз. Биз ары кетсе. Да, бизде сезон басталып аткан кезде сентябрь. Биз декабрдын 25-сине токтойбуз. Январдын бир 10-15-сине дейин бир жартай токтойбуз. Новый год кезинде. Одан кийин кайтадан жумуш баштай беребиз. Энди осы салага кирем деген адамдарга бир накты айтар бир 2-3 кеңешиңиз барбы? Накты айтар бир 2-3 кеңешим, биринчи орунда жумушчу табуу керек. Кәсіп ашпай тұрмын. Кәсіп ашып жатыр. Мен биылдың өзінде мен танитын 2-3 адам ашып жатыр. Олар сол банағы ручной станокты алды. Бұл ручной станоктың өзі қазір 2 миллион тұрады. Қымбаттап кетті. Құр өзі 2 миллион тұрады. Енді оның қазір поддоны бар, мешалкасы бар, вложениесі бар, 4 миллионмен шығады. Айналғанда. Айналғанда. Қарала ма? Қараламайды. Қараның өзі қазір 2,5 миллион тұрады. 6,5 миллион керек. Қара енді жаңадан басталғанға қара керек жоқ шығар енді. Мен айтарым, жұмысшы күшін таппай, бұл жұмысты бастай алмайсың. Технология проблема емес па? Технология проблема емес. Рецепті қандай? Рецепті біз бір кірпішке 1,5 кило цементтен қосылады. Марка 450 цемент. Бұл қиын іштен кеш жоқ. Ең бастысы жұмыс күші десек? Жұмыс күші и және өзіңді құнын дұрыс есептеу керек. Калькуляция. Потому что жұмыс барысында көп расходтар болады, майда шүйде көп соны есептелмейді. Содан кийин бир аз расход көп болуп кетет аягында. Кирпичти энди КАМАЗ келгенде кара менен киргизип коесуздар ма? Кара менен коебуз, кол менен да коебуз, любой каприз. Яны кол менен койгонда бөлөк акча, түшүргөн бөлөк акча ма? Иа. Клиенттер сонун баарын ала ма, алмайм өздөрү чечет. Клиенттер түшүргөнүн гана төлөйдү. Эгер алат болсо, салып берген биздин мойнубузга кирпич кирет. Кирпичтин кунунун ичинде. Ага. Бул саланын болочагы бар деп ойлойсузбу? Болочагы бар болгондон кийин мындай үлкен станок койдук. Бизге энди бизге уже артка чегинүүгө жол жок. Енді бұдан да үлкендерін қойсақ па деген ойдамыз. Я, ниет бар. Енді ары қарай енді бордюр шығарсақ па деген ой бар. Пеноблок бастап жатыр. Пеноблок былтыр бастадық. Ол жерде де қазір ручной автоматизация жасап жатыр полностью. Что екі адам жұмыс істей алатын. Бәрі кнопкамен. Енді сізбен жасаған сұхбаттан кейін түсінгенім, жалпы экономиканы дұрыстап зерттеу керек. Жеті рет өлшеп, бір рет кес деген осы кісінің негізгі ұстанымдары бір екен. Өйткені мына станокты алудың өзіне 2 жыл уақыт өткен, Қазақстанды аралаған, әрбір тесікті көрген, зерттеген, одан кейін барып шешім қабылдаған. Енді одан кейін жұмыс жүріп жатыр жүйелі түрде. Қарапайым бункерді қоюдың өзі ол жұмыскердің бір 50% жұмысын жеңілдеттіңіз десек болады ғой, енді шыны керек. Жұмысыңызға береке, табыс тілейміз. Берген сұхбатыңызға рахмет. Бұйыртса өсіп жатсаңыз, дамып жатсаңыз тағы да келетін боламыз. Ал енді Тараз халқының адамдары бар болса, стандарт строй компаниясының нөмірін қалдыратын боламыз. Инстаграмын. Инстаграм қойып кетуге бола ма? Инстаграм қойып кетемін, ссылкасына кіріп өздеріңіз бақылап отырсаңыздар да болады. Стандарт строй компаниясының инстаграмы, номер телефоны осы видеоның бәрі астында. Өте үлкен рахмет. Сау саламатта болыңыз. Видеоны алса лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар. Достарыңыз, туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Еңбекті бағалап кетіңіздер. Сау саламатта болыңыздар.